Армыстар тікелей эфирде көкше ақпарат жаңалықтар тізгінде Айсауле Сезбек, сурд аудармашы Любовь Сенченко. Алдымен аңдатпа. Өңірде азық-түлік тауарларының бағасы қатаң бақылауда. Бұл туралы толығырақ 1 минутынан кейін Минтілік Қайыржан баяндаймын. Облыстық көпбейінді балалар ауруханасында коронавирус жұқтырды деген күдікпен 5 бала жатыр. Әзірге тест қорытындысы шыққан жоқ. Бұл туралы сәлден кейін мен Айсауле Сезбек толығырақ баяндаймын. Ақмола облысында заңсыз аң және балық аулау деректері анықталды. Толығырақ мен Жүрсін Өмірзақ айтамын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгін реформалар жөніндегі жоғары кеңестің алғашқы отырысын өткізді. Маңызды жиында ашқан президент алдымен жиналғандарға кеңестің негізгі міндетін атап өтті. Біздің алдымызда мемлекеттің даму стратегиясы мен тәсілін өзгерту міндеті тұр. Ел азаматтары бізден тың көзқараспен мүлде жаңа шешімдер күтіп отыр. Бұл тұста реформалар жөніндегі жоғары кеңес негізгі рөл атқаруға тиіс. Ұлттық экономиканың бәсекеге түсу қабілетін күшейтіп, халықтың әл-ауқатын артыру үшін дәл осы кеңесте өте күрделі мәселелер жөнінде шешімдер қабылданатын болады. Реформалар жөніндегі кеңес төрағасының орынбасары сэр Чума Чакрабарти және премьер-министр Асқар Мамин баяндама жасады. Оларды мұқият тыңдаған президент еліміздің экономикасын жаңа белеске көтеретін реформа қажет екенін қадап айтты. Айтуынша, ол үшін жаңа көзқарас, жаңа идея керек. Осы ретте мемлекет басшысы 2025 жылға дейінгі еліміздің даму стратегиясына ерекше тоқталды. Барлық мемлекеттік органдар осы құжатты негізге алып жұмыс істеуі керек деді. Сондай-ақ президент Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік салаға да ерекше көңіл бөлді. Айтуынша, қазір осы бағытта әлеуметтік кодекс әзірленіп жатыр. Теңіздегі жобаларды іске асыруда қазақстандық үлесті қамтамасыз ету маңызды. 2022 жылға қарай өндіріс қуатын кеңейту жобасын уақытылы іске асыруда басты назарда. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Шеврон компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы және бас атқарушы директоры Майкл Уиртті қабылдап осы мәселелерге назар аударды. Қарашығанақ кен орнында мұнай өндіру көлемін жылына 10-11 миллион тонна мөлшерінде ұстап тұруға жеттігін атап өтті. Бейнебайланыс форматындағы кездесу COVID-19 пандемия жағдайында әлемдік энергетика нарығының ахуалында сөз болды. Шеврон компаниясы Қазақстанның денсаулық сақтау министрлігіне жалпы құны 20 миллион ақш доллары болатын медициналық бұйымдарды, дәрі-дәрмектер мен қорғаныш құралдарын сыйға тартты. Шетелдік бірлікті дәрігерлер мен эпидемиологтар елімізге келуін ұйымдастырып, Құлсары қаласында 200 орындық инфекциялық аурухана құрылысын қаржыландырды. Мемлекет басшысы бұл жәрдем үшін компания жетекшілігіне алғыс білдірді. Шеврон компаниясы теңіз бен қарашығанақта мұнай-газ секторындағы ірі жобаларды іске асырудағы сенімді серіктесі ретінде еліміздің энергетика нарығында өте белсенді қызмет атқаруда. Өкінішке қарай, коронавирус пандемиясы мұнай және газ индустриясына кері әсер етіп, мұнайға деген сұраныс пен ұсыныс арасындағы тепе-теңдік бұзылды және шикізаттың бағасы төмендеді. Қазір бәрі вакцинаға байланысты. Қазақстан отандық вакцинаны дайындап жатыр. Келесі жылдың алғашқы 90-ында жағдай оңалып, серіктестігіміз жаңаша қарқынмен жалғасады деген үміттемін. Қазақстан біз үшін ерекше ел, және компаниямыздың жұмысындағы аса маңызды бағыт. Сондықтан Қазақстанның энергетика саласындағы, атап айтқанда теңіз және қарашығанақ кен орындарындағы өзара іс-қимылдарды жалғастыруға ниеттіміз. Қазақстан мұнай-газ ресурстары бар керемет мемлекет, және біз түрлі жобаларды іске асыруда осы елдің сенімді серіктесі болғанымызға қуаныштымыз. Парламент мәжілісі депутаттарын сайлау 2021 жылы 13 қаңтарда өтеді. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев тиісті жарлыққа қол қойып, саяси додада өтетін күнді белгілеп берді. Әрі халыққа үндеу жариялап, бұл жолғы науқанның ерекшелігін атап өтті. Өйткені осы уақытқа дейін елімізде сайлау мен партия туралы заңдарға түзетулер енгізгені белгілі. Депутаттар мен қоғам белсенділері де сайлау демократияны нығайтып, еліміздің дамуына жаңа серпін беретінін айтып отыр. Мәжіліс, заң шығарушы төменгі палатадағы 7 депутат жақында жаңарып, жастармен толығады. Бүгін мемлекет басшысы депутаттарды сайлау туралы жарлыққа қол қойып, халыққа үндеуін жолдады. Алдағы сайлау конституциялық мерзімге сәйкес 2021 жылдың 10 қаңтарында өтеді. Барлық саяси партиялардың бұл сайлау науқанына қатысуға дайындалуына, сайлау алдындағы платформасын әзірлеуіне, партиялық инфрақұрылымдарды жетілдіруіне уақыт жеткілікті болды. Жаңа сайлау науқанына дейін саяси жаңғыру,
көп партиялықты дамыту және еліміздің қоғамдық саяси өміріне азаматтардың қатысу аясын кеңейту жөнінде шаралар қабылданды. Расымен, осы саяси додаға дейін елімізде біраз өзгерістер болды. Оның маңыздысы парламент және оның депутаттарының мәртебесі туралы конституциялық заңға түзетулер енгізілуі. Бұл парламенттік оппозиция институтын құруға мүмкіндік береді. Енді оппозиция өкілдері депутат болып қана қоймай, комитетті басқара алады. Мұндай жаңа бастамалар партияларға саяси ұстанымын нығайту үшін қосымша мүмкіндіктер береді, деді мемлекет басшысы. Енді парламент мәжілісі тұрақты комитеттерінің бір төрағасы мен екі хатшысы парламенттік оппозиция депутаттары арасынан сайланады. Сонымен қатар, парламенттік оппозиция бір сессия кезінде кемінде бір рет парламенттік тыңдау өткізу және бастама көтеру құқығын иеленеді. Сондай-ақ, бір сессия кезінде кемінде екі рет үкімет сағатының күн тәртібін айқындайтын болады. Сондай-ақ, биыл партия туралы заңдарға да түзетулер енгізілді. Оған сай, саяси ұйымды тіркеу үшін қажетті мүшелер саны 40 мыңнан 20 мыңға азайған. Парламент сайлауы ол біздің еліміз үшін де, біздің халқымыз үшін де өте маңызды саяси қадам. Себебі парламенттік сайлау еліміздегі барлық саяси партиялардың өз бағдарламаларын таныстыруға және халықтың сеніміне ие болуға үлкен мүмкіндік береді. Сондықтан алдағы сайлау демократияны нығайтуға, қоғамдық ынтымақтастықты күшейтуге және еліміздің дамуына жаңа серпін береді деп сенеміз. Сайлау туралы заңға да түзетулер енгізіліп, партиялық тізімге әйелдер мен жастарға 30%-дық квота енгізілген еді. Бұл заң шығарушы органның жұмысын ширатып, түрлі әлеуметтік топтардың мүддесін ескеруге мүмкіндік береді, дейді қоғам белсенділері. Қаңтардың оны мәжіліс қана емес, жер-жердегі мәслихат депутаттарының да сайлауы болады. Биыл ол алғаш рет партиялық тізім бойынша өтті. Қазақстанның мемлекеттік қарызы 2025 жылы өткен жылмен салыстырғанда екі есе өседі, яғни 25 триллион 692 миллиард теңгеге жетеді. 2021-23 жылдарға арналған бюджет жобасы қаралған мәжілістің жалпы отырысында осындай деректер келтірілді. Қарыздың өсуіне алдымен пандемия, жаһандық экономиканың тоқырауға ұшырауы себеп болып отыр. Тілшіміз толығырақ айтады. Келер жылы қарыз жалпы ішкі өнімнің 30,3, 2022 жылы 30,5%-на дейін жетеді. Ал елімізде мемлекеттік қарызды жалпы ішкі өнімнің 27%-нан асырмау туралы лимит бар. Депутаттар мемлекеттік қарыздың мәселесін осыған дейін де талай көтерді. Соған қарамастан қарыз көлемі шекті лимиттен асып кетті. Осы мәселені шешу үшін бюджетке түсетін ауыртпалықты азайту үшін қандай жоспар бар? Ұлттық экономика министрінің мәліметі бойынша қазынаға қарыздан түсетін салмақ бюджет тапшылығын азайту арқылы жеңілдетіледі. Яғни, келер жылы жалпы ішкі өнімнің 3,4%-на теңессе, 2023 жылы 2,1%-на дейін түседі. Мемлекеттік қарыз қазір қауіпсіз деңгейде. Жалпы ішкі өнімнің 27%-нан асырмау біздің ішкі шектеуіміз болатын. Халықаралық ұйымдар жалпы ішкі өнімнің тең жартысын мемлекеттік қарызға бөлуге рұқсат етеді, тіпті пандемияға байланысты лимитті одан да көтеру қарастырылып жатыр. Енді стандартты сөйлетейік. Келер жылдан бастап экономика тұрақты өсім көрсетеді. 2021 жылы жалпы ішкі өнім 2,8, 2022 жылы 3,7, 2023 жылы 4,6%-ға дейін өседі. Инфляцияда 23 жылға дейін 4-5% шамасына түседі. Ұлттық қордан алынатын трансфертке келсек, келер жылы 2 триллион 700 миллиард, одан кейін 2 триллион 400 миллиард, ал 23 жылы 2 триллион 200 миллиардқа дейін азайтылмақ. Яғни 3 жыл ішінде қордан алынатын қаржы 0,5 триллион теңгеге азаяды. Болжам бойынша бюджет түсімі алдағы 3 жыл ішінде 600 миллиард теңгеге өсіп 12 триллион теңгеге жетеді. Ал шығындар 14,5 триллион теңгеден 13,9 триллион теңгеге дейін азайтылмақ. Жалпы шығындардың жартысынан көбі әлеуметтік саланы дамытуға бағытталған. Алдағы 3 жылдық бюджетте ең біріншіден пандемия кезінде азаматтарды қолдау жағдайы ескерілді. Сонымен бірге жылдағы дәстүр бойынша экономиканы дамыту, әлеуметтік міндеттер, денсаулық, білім, еңбек салаларына ерекше назар аударылды. Отырыс барысында биылғы бюджет те нақтыланды. Яғни бюджет кірісі 185 миллиард, ал шығыны 205 миллиард теңгеге ұлғаятыны белгілі болды. Коронавируспен күреске 238,7 миллиард теңге бағытталады.
Ел президент Касым Жомарт Токаев парламент мәжілісі депутаттарын сайлау туралы жарлыққа қол қойды. Сонымен қатар орталық сайлау комиссиясының қаулысымен барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының сайлауы тағайындалады. Конституциялық мерзімге сәйкес сайлау 2021 жылдың 10 қаңтарына белгіленді. Алдағы сайлау конституциялық мерзімге сәйкес 2021 жылдың 10 қаңтарында өтеді. Барлық саяси партиялардың бұл сайлау науқанына қатысуға дайындалуына, сайлау алдындағы платформасын әзірлеуіне, партиялық инфрақұрылымдарды жетілдіруіне уақыты жеткілікті болды. Орталық сайлау комиссиясы мен бас прокуратура сайлаудың заңдылығын, ашықтығын және әділдігін сақтау үшін тұрақты бақылау жүргізіп отырады. Жаңа сайлау науқанына дейін саяси жаңғыру, көп партиялықты дамыту және еліміздің қоғамдық саяси өміріне азаматтардың қатысу аясын кеңейту жөнінде шаралар қабылданды. Мемлекет басшысы жаңа сайлау науқанында орын алатын үш негізгі жаңашылдықты атады. Біріншіден, заңнамалық өзгеріс қабылданып, парламенттік оппозиция институты құрылады. Екіншіден, заңда қарастырылған ережелер бойынша алғаш рет әйелдер мен жастар үшін 30%-дық квота енгізілді. Бұл норма парламентке және жергілікті өкілді органдарға әйелдер мен жастарды тартудың тиімді тәсілі болмақ. Партиялық тізімдерге 30% квота жастар мен әйелдер қауымының азаматтық белсенділігін арттыруға, олардың қоғамдық өмірге үлес қосуына мүмкіндік береді. Нұр Отанның партияшылық праймеризінде біз бұл азаматтардың жаңа көзқарастарын әр алуан мәселені шешуге құлшынысын көрдік. Үшіншіден, алдағы мәслихаттар сайлауы алғаш рет партиялық тізім бойынша өтеді. Пропорционалды модель әлемдік демократиялық тәжірибеге толық сай келеді. Саяси жүйені нығайтуға, демократияны дамытуға ықпал етеді. Саяси партиялардың жұмысын жан Дандрады деді мемлекет басшысы. Праймеризде участвовало очень много. Мәслихаттарға сайлаудың жаңа үлгісі барлық партия өкілдерінің жергілікті басқару жүйесіне белсенді араласуына мүмкіндік береді. Сайлау нәтижесі бойынша өңірдегі әр партия мәслихатқа өз өкілін ұсынады. Бұл өкілдер партияшілік іріктеу мен праймериздер негізінде анықталады. Сайлау науқанына 15 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Орталық сайлау комиссиясының хатшысы Сәбила Мұстафина парламенттің төменгі палатасы мен жергілікті мәслихаттар сайлауын қатар өткізу бюджет қаржысын тиімді пайдалануға жол ашады деп отыр. Оның мәлімдеуінше, әр сайлау жеке атқарылса, бұл қаржы 25 миллиард теңге болатын еді. Ауғанбек Манарбекұлы, Сабырбек Құлатай, Жахангер Мұхамбетов, Көкше ақпарат. Қазір облыстық көпбейінді балалар ауруханасында коронавирус шықтырды деген күдікпен 5 бала жатыр. Әзірге тест қорытындысы шыққан жоқ. Вирустық індеттен балаларды емдеу үшін аталмыш ауруханада арнайы инфекциялық стационар ашылған. Бөлімше медициналық диагностикалық құрал жабдықтармен жеке қорғаныс құралдармен толықтай жабдықталған. Мамандар мен дәрі-дәрмек ресурстарда тиісті талаптарға сай қамтамасыз етілген. Егер коронавирустың екінші толқынында балғындар қауіпті індетке шалдықса, облыстық балалар ауруханасының инфекциялық бөлімшесі 60 науқасты қабылдауға дайын. Аса күрделі жағдай болса, жансақтау бөлімінде бір мезетте 4 пациентті емдеу мүмкіндігі бар. Медицина мамандары әр 2 апта сайын қайта жасақталып отырады. 9 ай ішінде коронавирус жұқтырған 394 бала жазылып шықса, біреуі көз жұмған. Балаларда коронавирустың белгілері байқалса, тұрғылықты жердегі аурухана деңгейінде алғашқы медициналық көмек көрсетіледі. Егер жергілікті дәрігерлерде қандай да бір күдік туындаса, консультативті көмек керек болып жатса, санитарлық авиация арқылы пациентті бірден облыстық аурухананың инфекциялық бөлімшесіне жеткіземіз. Шалғайда орналасқан елді мекендерден пациенттерді медициналық санитарлық автокөлікпен немесе санавиация арқылы тасымалдау тегін жүзеге асырылады. Өкпе аурулары, қант диабеті мен жүйке жүйесінде ауытқулары бар түрлі созылмалы ауруларға шалдыққан әлсіз балалардың коронавирус жұқтыру қаупі жоғары. Ал жаңа туған нәрестелердің инфекцияға шалдығу деңгейі төменірек, дейді облыстық балалар ауруханасының бас дәрігері. Балаларда үлкендерге қарағанда коронавирус жеңіл өтеді деген субъективті пікір. Бала ойнап, секіріп, жап-жақсы жүріп, бір сәтте жатып қалуы әбден мүмкін. Олар үлкендер сияқты асқыну белгілерін хронологиялық ретпен нақты айтып жеткізе алмайды. Брифинг барысында көтерілген маңызды мәселенің бірі облыс бойынша балалар дәрігерінің тапшылығы. Бас дәрігердің пікірінше, маман тапшылығын шешудің бірден бір жолы ақ халаттыларға әлеуметтік жағдай жасау. Айсауле Сезбек, Сабыр Құлатай, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат. Өңірде жыл басынан бері бірінші сұрыпты ұн, қан, қарақұмық жармасы, картоп, сиыр еті, тұз, сары май және басқа да тауарлардың бағасы біршама көтерілді. Оның басты себебі кей өнімдердің біздің өңірде өндірілмеуінен. Десе де әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы ұдайы бақылауда.
Облыс бойынша әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағаларын тұрақтандыру тетіктерін іске асыруды қамтамасыз ету жөніндегі комиссия жұмыс істейді. Аталған комиссияның ұсынысы бойынша Көкше әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы 2293 тонна азық-түлік өнімін сатып алған. Мен әрқашанда осында келіп, осы қамқорға Бижанның фирмасының тағамдарын алам, нелерін алам, барлығы бағалар тұрақты. Енді бір өтініш, сенбі жексенбі жұмыс істесе ме деп ойлаймыз, қамқор. Істесе оңды болушы еді ауылдан келген адамдарға. 8 жылдан бері сатып ет сатып отырым. Жылқының етін сатам, қарамалдың етін де сатам. Бағана көтермейміз біз. 1700-ден қарамалдың етін сатамыз, 1800-ден жылқының етін сатамыз. Өзіміз алған бағамыз 1800-ден. Масло подсолнечное 5 литровое 1950. Бізде 5 литр күнбағыс майы 1950, ал 1 литр күнбағыс майы 390 тенге тұрады. Ұнның килограммы 110 тенге, қарағымық жармасы 267 тенге тұрады. Тауар өтілімі өте жақсы, біздің тұрақты келушілеріміз бар. Біздегі тауарлар базардағы бағадан қарағанда әлдеқайда төмен. Менің ойымша сатып алушыларым азық-түлік бағасына дән риза. Әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақтандыру механизмі облыс бойынша жақсы жолға қойылған. Көкше әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы тұрақтандыру қорына азық-түлік сатып алынуда. Былтыр осы мақсатқа облыстық бюджеттен 317,5 миллион теңге бөлінсе, биыл бұл сома 750 миллионға жетті. Азық-түлік бағасын бақылау мақсатында күнделікті мониторинг жүргізіледі. Жыл басынан бері ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің қатысуымен 200-ге тарта жәрмеңке өткізілген. Онда 440 миллион теңгенің өнімі сатылды. Қазіргі уақытта өңірдің тұрақтандыру қорында 1600 тоннадан астам өнім бар. Айналым схемасы аясында жақында ғана қолданыла бастаған бағаны тұрақтандырудың екінші механизмі бұл кәсіпкерлік субъектісіне белгілі бір кезеңде бағаны ұстап тұру міндеттемесі бар несие беру. Сонымен қатар кәсіпкерлік басқармасы мен аудан әкімдіктерімен және біздің негізгі нан өндіруші Ақсай нан Көкшетау нан комбинат серіктестігімен бірлесіп былтырдан бері жұмыс жүргізіп келеміз. Қазіргі уақытта 300-ден астам сауда нүктесі бар. Оларда нан 75 теңгеден сатылады. Бұл бағыттағы жұмыстар облыстың бірқатар аудандары жүргізіледі. Айта кетейік, жыл басынан бері бағаны тұрақтандыруға қатысты түрлі кәсіпорындармен 1000-нан астам меморандум жасалған. Оған сәйкес баға қалыпты деңгейде. Тек соңғы уақытта орын алған құс тұмауына байланысты жұмыртқаның бағасы ғана аздап көтерілген. Тілек Қайыржан, Дархан Сағын, Сабыр Құлатай, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Өңірде көмір тапшылығы жоқ. Қазіргі уақытта облыстағы барлық коммуналдық кәсіпорындар тасымалдаушы компаниялармен көмір жеткізуге қатысты келісімшарт жасаған. Ал тұрғындарға қажетті 665 мың тонна көмірдің 412 мыңы өңірге жеткізілген. Қытымыр қыс жақындағанда қара отынға деген сұраныс арта түсетіне белгілі. Көкшетау қаласының тұрғыны Қалқаман Қожахметов қысқа ерте қамданған. Жыл сайын алатын 5 тоннаға жуық көмірдің әзірге жартысын ғана сатып алған. Қалған бөлігін алғанша баға көтеріліп кетеме деген қорқынышта жоқ емес. Мынау көмірді алғанымызға 13200-ге алдық. Мынау енді қыстығында қымбаттамаса екен. Осы көмір керек жағуға. Қымбаттау былтырға қарағанда. Енді қыстығында қымбаттамаса екен. Е, амалсыз жоқ аламыз. Керек жағу керек. Жалпы облыс бойынша халыққа көмір сататын 56 бекет орналасқан. Олардағы қара отынның баға көрсеткіші мынадай. Богатыр 1 тоннасы 10 мың теңге, майкөбе 1 тоннасы 12 мың теңге, қаражыра 1 тоннасы 12 мың теңге, шұбаркөл 1 тоннасы 13250 теңге. Жауапты мекемелер бағаның осы қалыпта сақталатынын айтады. Көмір тасымалдаушы компаниялар мен делдалдар арасында баға тұрақсыздығы орын алуы мүмкін. Бірақ ол да басқарманың бақылауында. Көмірдің орташа бағасы тоннасына 13 мың теңге құрайды. Көмір сату орындарында кезек пен толқу анықталған жоқ. Өткен жылмен салыстырғанда бағаның өзгерісі жоқ. Бағалар сол деңгейде қалыпты. Жылу беру маусымын лайықты өткізу жұмыстарына облыстық бюджеттен 5 миллиард теңге бөлінген. Өңірге қажетті көмір белгіленген кесте бойынша жеткізілуде. Егер көмір бағасының негізсіз өсуі анықталған жағдайда облыстық бәсекелестікті қорғау және дамыту департаменті тиісті шаралар қолданады. Табыс Бексен, Дархан Мұжабаев, Шоқан Тәукеев, Көкше ақпарат. Ақмола облысында заңсыз аң және балық аулау деректері анықталды. Браконьерлерден келген шығын 1,5 миллион теңгеден асып кеткен.
Зеренді ауданық полиция бөлімінің қызметкерлері браконьерлерді ұстады. Олардың көлігінен екі елік табылған. Сонда яқ арнайы орында тіркемеген мылтықпен оның 26 патронында тәркіленді. Тағы бір дерек, табиғатты қорғау полиция бөлімінің қызметкерлері аңшылық шаруашылығының қорықшыларымен бірге Айдабол көлінде заңсыз балық аулаған Зеренді ауылының тұрғынын құрықтады. Одан ақ балық тұқымдасының 164 келі балығы тәркіленді. Заңсыз балық аулаудан келген залал 627 мың тенге. Бұл іс бойынша материалдар Зеренді аудандық полиция бөліміне жіберілді. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 393-ші бабы бойынша шара қолданылады. Жоғарыда аталған екі факті бойынша келген шығын 1,5 миллион тенгеден асты. Еске сала кетейік, Ақмола облысының аумағында браконьер жедел алдын алу шарасы 12-ші қазанда басталып, 11-ші қарашаға дейін жалғасады. За 9 дней проведения. Жедел алдын алу шараларының 9 күнінде 129 заң бұзушылық анықталды. Оның ішінде 88-і аң, балық аулау ережесін 22 адам бұзған. Заңсыз қару пайдаланған 22 азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қорықшылармен бірлескен жұмысты тәртіп сақшылары алдағы уақытта да жалғасады. Және барлық орман шаруашылықтары ерекше бақылауға алынбақ. Жүрсін Өмірзе, Аслан Абуталиев, Азамат Бекмағамбетов, Көкше ақпарат. Егіндікөл ауданының орталығында нұрлы жер бағдарламасы аясында 16 пәтерлі көпқабатты тұрғын үй салынуда. Баспана кезегінде тұрғындар келесі айда қоныс тойын тойлайды деп жоспарланып отыр. Тұрғын үй әлеуметтік аз қамтылған және көпбалалы отбасыларға үлестіріледі. Анастасия Владимирова жалғызбасты ана. Пәтер кезегінде тұрғанына 2 жыл. Биыл оның көп жылғы арманы орындалмақ, сондықтан үйдің тезірек салынып біткенін асыға күтуде. Сама воспитываю двоих детей. Менің өзім екі бала тәрбиелеп отырмын. Қызым мектепте оқиды. Ұлым бала бақшаға барады. Жаңа үйден баспаналы болып жатырмын. Өте қуаныштымын. Мемлекеттен зор қолдау көрсетілуде. Алғыс айтам. Қазіргі таңда Егіндікөл ауданында тұрғын үй құрылысы қарқын алған, себебі пәтер кезегінде тұрғандардың қарасы қалың. Айта кету керек, тұрғын үйдің іргетасы жылдың басында қаланған. Қазіргі уақытта құрылыс толығымен аяқталып, ішкі әрлеу жұмыстары жүргізілуде. Нысанның құрылысына облыстық қазынадан 30 миллион теңге бөлінген. В настоящее время выполнены строительство стен. Қазіргі таңда тұрғын үйдің есік терезелерін орнатып жатырмыз. Құрылыс қарқында 30-шы қараша пайдалануға беріледі. Алдағы уақытта бұл бағыттағы жұмыстар жалғаса береді. Келер жылы аудан орталығынан дәл осындай 36 пәтерлі тұрғын үй салынады деп жоспарланған. Құрылыстың жобалық сметалық құжаттамалары дайындалған. Бұл да ауданның әлеуетін арттырып, жергілікті тұрғындарға жасалған қамқорлықтың айқын көрінісі болса керек. Абзал Азаматұлы, Алмас Асқаров, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Облыс орталығында Еркін Әуелбековке ескерткіш орнатылмақ. Бұл үкіметтің арнайы шешімі. Ел социалистік еңбек ері, мемлекет қайраткері Еркін Әуелбековтің туғанына 90 жыл. Айтулы шаралардың барлығы осы мерейтой аясында қолға алынған. Еркін Әуелбековке орнатылатын ескерткіштің жері арнайы комиссияның шешімімен таңдалған. Яғни еңселі ескерткіш Нартұлғаның өзінің есімімен аталатын облыс орталығындағы көше және де Елемес көшесінің қиылысындағы осы аллеяда орнатылатын болады. Бүгінгі таңда ескерткіштің биіктігі және аумағы қандай болады, әлі де талқылану үстінде. Игілікті істі өңір басшысы Ермек Маржықбаевты назарға алған. Ол арнайы құрылған комиссия мүшелерін қабылдап, нақты тапсырмалар жүктеді. Бүгін облыс әкімі Ермек Маржықбаев бір топ зиялы қауымды қабылдады. Онда мынау Еркін Әуелбековке жаңа үкіметіміздің ескерткіш қоюға арнай шешім шыққанын айтты. Осы бір қуанарлық жағдай, өйткені Еркін Әуелбеков енді жаңа есімі Көкшенің атауымен еншілес, бір-бірінсіз жаңағы ажырамайтын сондай бір атаулар ғой. Ермек Боранбайұлы өзінің сөзінде бұлау енді осы жұмыс бүгіннен басталады деді. Жақын арада сол енді арнайы байқау жарияланады. Қазіргі таңда Еркін Әуелбеков атындағы қор құрылған, яғни жергілікті кәсіпкерлерде бұл іске қолдау танытуда. Ерін ұлықтап, еңбегін ұмытпаған жандардың игі бастамасы көңіл қуантады. Абзал Азаматұлы, Сабырбек Құлатай, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Жарқайың ауданының орталығында алғашқы кофехана ашылды. Аталған аймақтың өзге жерінде оның баламасы жоқ. Жас кәсіпкерге мемлекеттік бағдарлама қолдау болған. Державинск қаласының тұрғыны Илья Кайдин кәсіп ашуды өткен жылы ойға алды. Сөйтіп былтыр бастау жобасы бойынша бір ай оқу курсынан өтіп грант алады. Мемлекет ұсынған ақшаға кофехана ашуды жөн көреді. Мұнда бір мезетте 16 адам сияды.
Мемлекет сунған бағдарламаның тиімділігін көріп, мынандай кофе қайнататын машина сатып алдым. Қостанайда бариста болып жұмыс істегенмін. Енді өз туған қаламның тұрғындары нағыз кофе ішсін деген ниетпен осы кәсіпті қолға алдым. Ауданда кәсіп ашуға ұмтылған жастар көп. Жұмыспен қамту орталығы жетекшісінің айтуынша, олар сұранысы жоғары, баламасы жоқ кәсіп ашуға қызығады. В текущем году в рамках второго направления государственного... Быйыл 2017-2021 жылдарға арналған еңбек, жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытуға арналған бағдарламасы аясында өз кәсібін ашуға ниетті 17 адам мемлекеттік грант алды. Оның төртеуі жастар. Олар сауда, компьютер диагностикасы, мал шаруашылығы саласын дамытып, кофехана ашты. Айтулы бағдарлама жас кәсіпкерлердің сүйікті ісімен айналысуына мүмкіндік береді. Өткен жылы ауданда бастау бизнес бағдарламасы бойынша 78 адам оқыту курсынан өткен. Бұл олардың саны 33. Өз кәсібін ашуға ниеттенген 17 адамға 9 миллион 445 мың тенге көлемінде мемлекеттік грант берілді. Айгүл Мырзағалиқызы, Николай Старожилов, Алмас Адуақасов, Көкше ақпарат. Максимовка ауылдық учаскелік полиция бекетінде мас күйінде құқық бұзғандарды куәландыратын медициналық кабинет ашылмақ. Облыстық полиция департаментінің бастығы Арманбек Баймурзин Сандықтау мен Атбасар аудандарындағы бөлімшелердің техникалық базасымен танысып, мүмкіндіктерін бақылап қайтты. Енді Максимовка ауылында қоғамдық тәртіп бұзғандарды тексеретін жаңа медициналық кабинет ашылады. Осылайша ауыл полицейлерінде адамның психобелсенді заттар мен алкогольді тұтынуына медициналық куәландыру жүргізу мүмкіндігі пайда болды. Облыстың бас полицейі тірек пункттердің құжаттамасын учаскелік инспекторлардың жұмыс жоспарын тексеріп, материалдық техникалық жарақтандырумен танысты. Сондай-ақ еңбекте үздіктерді марапаттады. Я провел анализ криминогенной обстановки. Криминогенді оқиғаларға талдау жүргіздім. Жыл басынан бері ауылдық округ аумағында 3 қылмыс тіркелген. Ал соңғы 5 жылда 30 қылмыс орын алыпты. Осы ретте цифрлық технологияларды енгізудің тиімділігін атап өткім келеді. Ақмолалық полицейлер волонтерлардың тарапынан көрсетілген көмекті ерекше атап өтті. Ізгі ниет елшілері балалар мен жасөспірімдер қылмысының алдын алуға белсенді атсалысып келеді. Максимовка ауылдық округының учаскелік инспекторлерімен бірге түнгі рейдтерге шығамыз. Сондай-ақ, су тасқыны кезінде гидропостарда кезекшілік атқарамыз. Су басу қаупы көп аймақтарда тұрғындармен үй жануарларын эвакуациялауға көмектесеміз. Сандықта ауданың Шойской ауылының 800-ден астам тұрғыны бар. Елді мекеннің аумағында 93 бейне бақылау камерасы орнатылған. Олардың көмегімен жыл басынан бері 4 қылмыс ашылып, 45 құқық бұзушылық анықталды. Ақмола облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің материалдары бойынша Көкше ақпаратқа дайындаған Айсәуле Сезбек, Зарина Дюсекеева. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Көкше арнасы қосулы болсын.